саламатсыздар ма? Пән конденсияланған күй физикасы. Номері 13-ші дәріс тақырыбы. Толқындардың конденсияленген ортамен әсерлесуі. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Бірінші қарастыратын сұрағымыз кристалдардың құрылымын зерттеу үшін қолданылатын электромагнитті толқындар. Екінші қарастыратын сұрағымыз рентгендік сәулелер. Және үшінші қарастыратын сұрағымыз ынтақ әдісі, яғни Дебайт-Шеррер әдісі. Кейбір кристалды үгінділердің сыртқы симметриясы жөнінде ақпаратты макроскопиялық және микроскопиялық зерттеулердің көмегімен алуға болады. Дегенмен көрінетін және ультракүлгін сәулелердің рұқсат ету қабілеттілігі кристалдағы молекулалар мен атомдардың кеңістікте орналасуы мен олардың арасындағы қашықтығын анықтау үшін айтарлықтай жеткіліксіз. Өйткені бұл ара қашықтық шамасы бірнеше ангстремді құрайды. Яғни оның минус 10 дәрежесі метр. Қандай да бір объектінің құрылымын микроскоп астында зерттеу жалпы жағдайда толқын ұзындығы төмендегі теңсіздікпен анықталатын ара қашықтықтан кейін болатын сәулеленуді пайдалануды болжайды. Яғни біздің дымыз, яғни лямбдадан үлкен болған жағдайда, яғни толқын ұзындығынан. Бұны біздер бірінші формула деп белгілеп қоямыз. Бұл жағдайда геометриялық оптика заңдарын қолдануға болады. Енді жаңа айтып өткен бірінші шартымызды қанағаттандыратын сәуленудің толқын ұзындығы жоғары энергиялы қатты гамма сәуленуге, бетті сәуленуге сәйкес келеді. Дегенмен қатты гамма сәуленудің затпен әлсіз әсерлесуінің салдарынан оны қолдану қиындықтарды тудырады. Бетті сәуленудің керісінше үш өлшемді кристалдың құрылуын талдау үшін өтілімдік қасиеті жеткіліксіз. Оған қарамастан белгілі құрылымы бар кейбір кристалдардың бетіндегі жасық атомдық торлардың микроскопиялық бейнесін алуға мүмкіндік беретін жоғары рұқсат етілген электронды микроскоп бар. Соңғы жылдары сканерлеуші туннелді микроскоптар мен атомдық күштік микроскоптардың мүмкіндіктерімен байланысты микроқұрылымдық зерттеулердің жаңа әдістері пайда болды. Дегенмен қазіргі уақытта кристалдық құрылымды зерттеудің дифракциялық әдістері өте жақсы дамыған. Онда атомдық жазықтармен әсерлесетін дифракциялық толқындарды қолданады. Осы толқындардың ұзындығының шамасы кристалдағы атом арасындағы қашықтық шамасымен салыстырмалы болу керек. Мына жерде міне екінші формулаға назар аударып қараңыздар. Содан кейін не қараңыздар, фотондар, нейтрондар мен электрондардың дифракциясын қолдану арқылы да кристалдың құрылымын зерттейді. Осы әдістер арқылы қарапайым ұяшықтың өлшемін, ядролардың орналасуын, ұяшықтағы электрондардың үлестірілуін анықтауға болады. Дифракцияланған толқынның сырғу бұрышы кристалдың құрылымы мен түсетін сәуленің толқын ұзындығына тәуелді. Рентгендік сәулелердің квантының энергиясын мына қатынасқа сәйкес анықтауға болады. Яғни E тең болады H nu тең HS-тің, яғни толқын ұзындығына қатынасына. Мұндағы H деп отырамыз 6,6 секунды минус 34 дәрежесі джоуль көтілген секунд, яғни бұл бізде Планк тұрақтысы. Nu және лямбда сәуленің жиілігі мен толқын ұзындығы. С деп отырғанымыз вакуумдық жарық жылдамдығы. Практикалық мақсат үшін бұл теңдеулерді мына түрде жазу да ыңғайлы. Ол не төртінші теңдеу. Осыдан бір ангстрем толқын ұзындығына, яғни 12 киловольт энергия сәйкес келетіндігін көруге болады. Сондықтан кристалдарды зерттеу үшін квант энергиясы 10 мен 50 аралығындағы киловольт болатын рентгендік сәулелену қажет. Мұндай сәулеленуді екі механизм арқылы алуға болады. Біріншісі, металды нысандағы жылдам электрондарды тежеумен, яғни тежегіш сәулелену. Тежеу барысында электродинамика заңдылығына сәйкес қозған бөлшек электромагнитті сәуле шығару керек. Бұл сәуленудің спектрі бір қалыпты кең спектр болады. Екіншісі, ол жылдам электрондар мен нысана атомдарының ішкі электрондар мен серпінді соқтығысуы, яғни сипаттамалық сәулелену. Бұл сәуленудің спектрі атом электрондарының жоғары энергиялы қозулары мен байланысты сызықты спектр болады. Нәтижесінде сәуленудің спектрі жіңішке сызық болады. Түрлі металды нысаналарды қолдана отырып, монохроматты рентгендік сәулелердің түрлі толқын ұзындықтарын алуға болады.
Нейтрондар бөлшектердің кинетикалық энергиясы және импульсмен мына теңдеумен байланысты, яғни энергиямыз p квадраттың 2 m-ға қатынасы. Және де ал толқын ұзындығы мен импульсы мына теңдеумен, яғни лямбда тең болады h-тың p-ға қатынасы. Сонда нейтрон 3 үшін де Бройль толқынының ұзындығы мен оның энергиясы мына қатынасқа байланысты болады. Яғни еміз энергиямыз тең болады h квадрат бөлінген 2 m лямбда n-ның квадратына. Мұндағы m-нде отырамыз 1.675 көбейтілген 10 минус 27 дәрежесі килограмм, яғни нейтронның массасы. Практикалық массаж үшін осы теңдеуді мына түрде жазғанда ыңғайлы, ол мына 8-ші теңдеуден қарауыңызға болады. Сәйкесінше бір ангстрем толқын ұзындығына, яғни біздің энергиямыз 0.108 электрон вольт энергиясы сәйкес келеді. Ал нейтрондар осында энергиямен 4000 метр секунд жылдамдықпен қозғалады. Нейтрондар заттармен бірнеше әдіс арқылы өзара әсерлеседі. Біріншісі, магниттелмейтін кристалдарда нейтрондар атомдардың тек ядроларымен әсерлеседі. Өйткені нейтронның заряды жоқ, ал оның массасы атом бұлшықшасының электрондарының массасынан әлдеқайда көп. Егер осы жағдайда серпінді когерентті шашырау болса, онда дифракцияны байқауға болады. Нейтрондар мен рентгенді сәуленуінің дифракциялық суреттері бірдей. Екіншіден, нейтрондардың магниттік моменттерінің болуының арқасында олар магниттік кристалдардың ферро, ферри, антиферро, парамагнетиктердің электрондардың магнитті моменттермен өзара әсерлеседі. Ол арқылы кристалдардың магниттік қасиеттер жөнінде ақпарат алуға болады. Үшіншіден, баяу нейтрондар тордың тербелісіне кететін серпінсіз шашырау процесіне қатысады. Ол осындай тербелістерді зерттеуге мүмкіндік береді. Электрондар, яғни де Бройль толқын ұзындығы мына теңдеумен анықталады. Бұл жерде энергиямыз h квадраттың, яғни 2 m h-тың квадраттың, яғни қатынасына тең. Мұндағы m-ге деп отырғанымыз 0.911, 10 минус 30 дәрежесі килограмм, бұл электронның массасы. Практикалық массаж үшін мына теңдеуді алған ыңғайлы, ол 13 теңдеуге назар аударып қарауыңызға болады. Бір ангстрем толқын ұзындығына, яғни энергиямыз 150 электрон вольт энергия сәйкес келеді. Ал электрондардың жылдамдықтары шамамен 7 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі метр секунд. Өйткені электрон зарядталған бөлшек, ол затпен өте жақсы әсерлеседі. Және серпінді және серпінсіз шашырауға келмей тұрып, ол кристалға бірнеше ангстремге еніп кете алады. Сондықтан көлемді кристалдың құрылымы сәулелену үшін электрондардың дифракциясы жарамсыз болып қалады. Электронография әдетте кристалдардың жазықтықты қабаттарын беттерінің жағдайын жұқа қабатты зерттеу кезінде қолданылады. Кристалдың айналу әдісіне тоқталып өтейік. Монокристалл рентгенді сәуленің немесе нейтронның монохроматты шоғырында қандай да бір ось арқылы айналады. Енді мына суретке назар аударып қарайтын болсақ, бұл кристалдың айналу әдісінің сызбасы. Бірінші, ол сәуле шығаратын шоғыр. Екінші, коллиматорлар. Үшінші үлгі, төртінші фотопластинаға немесе есептегішке бағытталған дифракцияланатын шоғыр, бесінші кристалл монохроматор, алтыншы ауытқымаған шоғыр. Так, бірінші шоғыр көзінен түсетін шоғырдың монохроматталуы кристалл монохроматор 5 немесе фильтрлер арқылы жүзеге асады. Коллиматор 2 арқылы өтетін монохроматты шоғыр үлгінің айналу барысында 9 бұрыш, яғни 2D HKL синус V тең M лямбда. Бұл жердегі M деп отырғанымыз 1, 2, 3 ге мысалға тең болады. Шартын қанағаттандыратын барлық уақытта да монокристалды үлгінің нақты бір атомдық жазықтығында дифракцияланады. Дифракциялық рефлексте сериясы цилиндрге орнатылған фотопленкаға тіркеледі. Шоғырдан шыққан жазықтардың дифракцияланған вертикаль айналу өсіне параллель барлық тақтар горизонтальды жазықтықта жатады. Басқа бағытта орналасқан жазықтықтар горизонталь жазықтықтан жоғары және төмен орналасқан шағылуларды береді. Тәжірибе жүзінде осындай әдістің бірнеше түрлері қолданылады. Тербелу әдісінде кристалдың 360 градусқа айналуының
орнына оны шектеулі бұрыш интервалында тербелуге мәжбүр етеді. Бұл интервалдың шектеулігі түрлі ретті шағылысулардың болу ықтималдығын төмендетеді. Вейсенберг және прецессия әдісінде кристалдың тербелуімен қоса пленканың орнын ауыстыру орын алады. Заманауи әдістерде дифрактометрлерді қолданады. Онда дифракцияланған шоғырларды тіркеу үшін сенсирациялық және ионизациялық есептегіштерді, яғни Гейгер-Мюллер есептегіші пайдаланылады. Оның арқасында эксперименттің автоматтанылуының мүмкін болады. Өйткені күрделі құрылымдар үлкен шамамен, яғни 10 000-ға жуық шағылауларды бере алады. Қазіргі таңда 1000-ға жуық бейорганикалық және органикалық монокристалдардың құрылымын анықталған. Так, енді ұнтақтау әдісі, яғни Дебай-Шерер әдісіне тоқталып өтейік. Бұл әдісте монохроматты сәуле шоғыры, яғни бірінші жұқа қабырғалы капиллярлы түтікшеге қойылған. Мұндай ұнтақ немесе түйіршікті түріндегі кристаллиттерді кездейсоқ орналасқан поликристалды материал үлгіге, яғни екіге түседі. Енді бұл сұлбаға назар аударып қарайтын болсаңыздар, бұл ұнтақ әдісінің сұлбасы, яғни Дебай-Шерер әдісі. Кристаллиттердің сызықтық өлшемдері 0,1 мм-ден аспауы керек. Әйтпесе эквивалентті емес, кристаллографиялық жазықтықтардың орналасу бағыттарының жиынтығы жеткіліксіз болады. Қандай да бір кристаллит үшін дифракцияланған шоғыр 2D HKL синус V тең M лямбда шартын қанағаттандырады. Түзілген шоғырланған конустар бағытына қарай үлгіден шығады. Шоғырланған конустар өсі түсетін шоғыр бағытын бағыттас болады. Түсетін шоғырға перпендикуляр жазықтыққа орналастырылған жазық фотопленкаға шоғырланған аймақ сериясы тіркеледі. Әдетте цилиндр түрінде фотопленка үш орналасқан цилиндр камералары қолданылады. Осы әдіс сенсиляциялық немесе ионизациялық счетчигі бар дифрактометр негізінде жүзеге асуы мүмкін. Дебайограмма сызықтарының интенсивтілігімен орналасуы берілген заттың сол немесе басқа да кристалдық фазалар үшін жеке-жеке болады. Кристалдық құрылымның кез келген өзгерісі, мысалы фазалық ауысым нәтижесінде дебаграмманың ауыстырады. Ақаулардың бар болуы сызықтарды кеңейтеді. Дебай-Шерер әдісін кристалдық фазада екі немесе одан да көп түрлі заттар бола алатын қатты денелердің фазалық құрамын талдау үшін жиі қолданады. Бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылау арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз, қандай механизмдер арқылы сәулеленуді алуға болады? Екінші сұрағымыз, нейтрондар заттармен қандай әдістер арқылы әсерлеседі? Үшінші, Дебай-Шерер әдісі не үшін қолданылады? Төртінші, Гейгер-Мюллер есептегіші не үшін қажет? Бесінші, Вульф және Вульф пен Брех физиктерінің ұсынған әдісі қандай? Және де мына жерде дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Жақсы, сау болып тұрыңыздар.